Сәлем, бүгін мен сізге осындай нәзік қанаттарды жасау жолын көрсетемін. Ешқашан жасап көрмегендер мастер-классты міндетті түрде аяғына дейін көріңіздер. Қанатты подложка деген материалдан жасаймыз. 2 мм қанаттың пішінін осылай қиып алдым. Көлемін өздеріңіз білесіздер. Мен мысалы 4 немесе 5 жасқа келетіндей етіп істедім. Қанаттың негізіне қатты сым темір керек болады. Міндетті түрде қатты болғаны абзал. Сол кезде қанат өзінің пішінін сақтап тұратын болады. 2 сым темірді осылай бір-бірін қағаз скотчтың көмегімен ораймын. Изолентамен де орауға болады және ақ түсті болу керек міндетті түрде. Қанаттың пішініне сәйкестендіріп қойып, өлшеп аламыз. Сосын осындай подложкадан екеу керек болады. Сым темірді подложкаға жабыстырамыз. Ыстық желімді қатты қыздырмай жабыстыру керек. Егер қатты қызып кеткен жағдайда подложка тесіліп қалады. Екінші подложканы алып, оны бір-біріне жабыстырамыз. Осындай қанаттың негізін алдын ала дайындап алдым. Осындай өлшемді тік төртбұрыштар қиып алу керек. Видеодағыдай осылай бас жағын үшкірлеп қиып алдым. Одан кейін шеткі жақтарын да осылай қиып аламыз. Екінші және үшінші өлшемдерді де дәл осылай қиып шығамын. Алдын ала барлық қанаттың қауырсындарын қиып шығу керек. Қауырсындардың саны әркімде әрқалай болады, ол қанаттың көлеміне байланысты. Енді дайын болған қауырсындарды жабыстырамын. Бірінші қатарды осылай өлшеп қойып шықтым, сосын ыстық желіммен жабыстырып бастаймыз. Бірінші қатарға тек үлкен өлшемді қауырсындарды жабыстырамыз. Подложка өте нәзік материал болғандықтан ыстық желімнің температурасын қадағалап отыру қажет. Қатты қызған жағдайда қолыңыз күйіп және подложка материалы тесіліп қалады. Сондықтан ыстық желімнің қызуын бақылап отыру керек. Енді екінші қатарға екінші өлшемді тік төртбұрыштарды жабыстырамыз. Алдыңғы қатардағы екі қауырсынның айқасқан жеріне жабыстырамыз. Солай барлығын шахматты қатар сияқты жабыстыру керек. Екінші өлшемді қауырсындардан 3 қатар жабыстыру керек. Қалған жерлерінің барлығына ең кіші өлшемді қауырсындарды жабыстырып шығамыз.
Қанаттың лентасын қауырсындарды жабыстырмай тұрып істеп алуға болады. Мен ұмытып кеткендіктен оны артынан істеп жатырмын. Лентаның орнына резинканы пайдаландым. Өлшемін баланың денесіне сәйкес реттеп алдым. Лентаны байлайтын етіп те істеуге болады, және арнайы реттелетін осындай ременді де пайдалануға болады. Лентасын жабыстырып алғаннан кейін, енді қанаттың екінші жағына тура бірінші жағы секілді барлық қауырсындарды жабыстырып шығамыз. Бірінші қатардың қауырсындары симметриялы болуын қадағалаңыз, және қатарлардың саны да бірдей болу керек. Ары қарай барлығын қанаттың бірінші жабыстырғаны секілді тура солай жабыстырып шығамыз бүкіл қауырсындарды. Сонымен қанаттың бір жағын істеп болдым, енді екінші жағын тура біріншісі секілді істеп шығамыз. Біздің қанатымыз дайын болды, осындай болып шығады. Менімен бірге осы мастер-классты аяғына дейін көргеніңе рахмет. Менің YouTube каналыма тіркелуді ұмытпа. Алдағы уақытта көптеген жаңа мастер-класстарды YouTube арнамнан көре аласың.